Ішкі істер министрлігінің штаты 10%-ға қысқарады, 450 басшы жұмысынан кетеді. Бұл туралы министр Қалмұхамед Қасымов парламенттік тыңдауда айтты. Қазір елімізде 100 мың адамға 471 полиция қызметкерінен келсе, қысқартылған соң ол көрсеткіш 424 полицейге жетіп, Еуропа нормаларына жақындайды. Сондай-ақ күзет құрылымдары мен әкімшілік шығындар да қысқартылып, 16 миллиард теңге үнемделеді. Бұл қаржы қалған ішкі істер саласы қызметкерлерінің жалақысын өсіруге жұмсалмақ. Министр Қасымов құқық бұзушылықтарды фото немесе видеоға түсірген қазақстандықтарға ақшалай сыйақы беру жоспарланып отырғанын айтты. Жалпы биыл 11 айдың қорытындысында елімізде қылмыстық құқық бұзушылықтар деңгейі 8,1%-ға төмендеген. Қылмыстық процестің негіздерін жаңғырту жөніндегі парламент қабылдаған түзетулер сот құқықтық реформасының жаңа кезеңге аяқ басуына тың серпін берді деп айтуға толық негіз бар. Жыл басынан бері қылмыстық істерді электрондық түрде жүргізуге кезең-кезеңмен көшу сот төрелігін қашықтықтан жүргізу мүмкіндігін беріп отыр. Нәтижесінде істерді қарау мерзімі жартылай қысқарды. Алайда Сенат төрағасы қол жеткізілген нәтижелерге қарамастан, құқық қорғау органдарының азаматтық қоғам институттарымен байланыс сапасы әлі де талаптарға жауап бере алмай отырғанын айтты. Халықтың құқық қорғау органдарына сенімі азайды. Сондықтан арыз тіркелгеннен бастап, сот шешімі шығарылғанға дейінгі істерді қараудың барлық сатыларын жаппай цифрландыру қажеттігі айтылды.